Шымкентте түн ішінде ер кісінің мәйіті табылды. Бұл жайында суық хабар полицияға түнгі сағат 9-лар шамасында түседі. Қаладағы темір жол маңында тұратын тұрғындар тәртіп сақшыларына хабарласып, көрші үйлердің бірінен жағымсыз иіс шығып жатқанын айтады. Оқиға орнына келген полиция қызметкерлері адам тұрмайтын шағын үйдің ішінен жасы 35-40 шамасындағы ер кісінің мәйітін тапты. Марқұм мұнда көп жатып қалса керек, денесі иістеніп, шіри бастаған. Криминалистер марқұмның мәйітін абайлап арнайы қапшыққа салып, сараптамаға алып кетті. Бұған қоса, оқиға орнында мұқият тексеру шаралары жүргізілген. Қазір полиция қызметкерлері қайғылы жағдайдың қалай болғанын анықтау үстінде. Бұл мақсатта сол маңда тұратын адамдардан түсініктеме алынды. Шымкентте көлік өртеніп кетті. Оқиға күндізгі сағат 2-лер шамасында болған. 11-ші шағын ауданда жолдың шетінде тұрған Дэу Матиз көлігі өртене жөнеледі. Мұны соңынан өтіп бара жатқан адамдар байқап, дереу өрт сөндірушілерге хабар берген. Оқиға орнына бір арнайы техникаға мінген 7 өрт сөндіруші келді. Құтқарушылар тездетіп, лақылдап жанып жатқан көлікті сөндіре бастады. Өкінішке орай, автокөлік тез жанатын болғандықтан, өрт сөндірушілердің барынша жедел қимылдағанына қарамастан толық жанып кетті. Абырой болғанда адамдардың ешқайсысы зардап шеккен жоқ. Қазір өрт сөндіру басқармасының анықтаушылары көліктің неден өртенгенін анықтау үстінде. Тағы бір өрт оқиғасы Шымкенттегі ескі қалашықта тіркелді. Кешкі сағат 8-лерге жақындағанда өрт сөндірушілерге үй иелерінің өздері хабар берген. Олардың есік алдында соғып жатқан жаңа шағын үй өртеніпті. Оқиға орнына 3 арнайы техникаға мінген 15 өрт сөндіруші аттанады. Анық болғаны, жаңадан соғып жатқан шағын үйдің шатыры жанып жатыр. Құтқарушылар тез қимылдап, қызыл жалынды жан-жақтан өшіре бастады. Абырой болғанда, үй иелері мен көршілердің ешқайсысы зардап шеккен жоқ. Арада 25 минуттай өткенде өрт толық сөндірілді. Шатырдың жартысына жоғы жанып кеткен. Қазір өрт сөндірушілер материалдық шығынның көлемі мен ұшқынның неден шыққанын анықтау үстінде.